Баршаңызға сәлем достар. Бүгін мен сіздерге жүзімнің жапырағынан жасалатын долма немесе тәкәш деп аталатын тамақтың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ол үшін менің видеомды соңына дейін қараңыздар. Сіздерге рецептім ұнайды деген үміттемін. Ең алдымен біз осылай жапырағымызды морозильниктен шығарып, бұның үстіне қайнаған суды құйып, жапырақтарымыздың барлығын ажыратып 10-15 минутқа қойып қоямын. Қайнаған суды құямыз және де оралып тұрған жүзімнің жапырақтарын ашып аламын. Еш нәрсе қылмайды. Жаздың кезінен сақталып тұрған жүзімнің жапырақтары. Мен бірінші рет жасап жатырмын. Өте дәмді болып шығады екен. Сіздер де жасап көрсеңіздер. Керемет дәмі деген. Бұл бізде Түркияда және Кавказда негізі көп жасалады. Олардың ұлттық тағамы болып саналады. Сіздер де жасап көріңіздер. Дәмі деген керемет болып шығады. Сіздің отбасыңызға сөзсіз ұнайтынына сенімдімін. Достар, қажетті заттардың барлығын астында описание бөліміне жазып қалдырамын. Менің арнама тіркеліп, ұнаса лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Әлеуметтік желіде өз достарыңызбен де бөлісе отырыңыздар. Міне қайнаған суды құйып қойдық. Енді салмамыз дайын болғанға дейін суда тұрады. Ет тартқыштан өткізілген етіміздің үстіне суда жібітілген күрішімізді қосамын. Күрішті алдын ала жібітіп алыңыздар. Және де үстіне пиязымызды қосып жіберемін. Бір кесе суымызды, бір кесе ақ майымызды қосамын. Дәмдеуіштерді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қоса бересіздер. Мен тұз және де қара бұрыш қосып жіберемін. Барлығы біркелкі болғанға дейін жақсылап араластырып аламыз. Мен бұл долмамыздың қасына пюре мен күріш қайнатып қоятын боламын. Картошкамды ашып, майдалап турап, газге қойып, қазір пюре жасайтын боламыз. Сіздер қасында гарнирін өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша жасай бересіздер. Гарнир жасамай, тек өзін де жей беруге болады. Картошкам дайын, газге қойып қоямын. Мына жерде енді суын төгіп аламыз жапырақтың. Сіздерге орау әдісін көрсетіп кетемін. Суын төгіп алдым міне. Енді жапырағымызды алып, бұның міне оң жағын астына қарататын боламын. Теріс жағын бетіне қаратып, осы жерге салмасын салып ораймыз. Міне салмасын осылай салып орап аламын. Өте ерекше болып шығады екен. Жасалуы да оңай, түйілуі де оңай екен. Тағы да бірнешеуін жасап көрсетейін сіздерге түсінікті болу үшін. Достар, менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып кетуді ұмытпаңыздар.
Комментарий бөліміне өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Сіздер осылай долма тамағын жасайсыздар ма, жасап көргенсіз ба? Сол туралы да жаза кетсеңіз болады. Менің арнама өтіп, видеоларды да қарап шықсаңыздар. Ұнаған видеоларыңызға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ол мен үшін өте маңызды. Әлеуметтік желіде өз достарыңызбен де бөлісіп кетсеңіздер, мен қуанамын. Енді бұны қазанға жайғастырып аламыз. Осылай барлығын бір шетке тізбектей отыра жайғастырып аламыз. Мана. Келесі долмаларымызды да осылай қойып шығамыз. Барлығын осылай орап дайындап алғаннан кейін. Астына май жағып жіберуді ұмытпаңыздар. Міне осылай барлығын орналастырып алып, енді газге қойып қоямын. Астына негізі май жағып жіберу керек екен. Мен май жақпай сразу үстіне май құйған болатынмын. Кішкене асты жабысыңқырап қалды. Сұйық майды мен осылай үстіне құйып шықтым. Астына да май жағып кетуді ұмытпаңыздар. Сұйық майымызды қосып, астын кішкене суымыз қайнағанға дейін қатты қойып аламын. Қазір үстіне мұздай су құйып, сағатқа қарап отырып 45 минут қайнататын боламын. Суды көп құймаймыз. Міне бірдей болып тұру керек. Кішкене сумен долмамыз екеуі бірдей болып тұру керек. Астын қатты қойып қойдым. Қайнаған кезде жай қойып 45 минут газде тұру керек. Тағы да мен бөлек қазанға күрішімізді майға қуырып гарнир жасайтын боламын. Осы әдіспен жасасаңыздар, күріштеріңіз езілмей өте дәмді болып шығады екен. Сұйық майға 2-3 минут күрішімізді қуырып, дымдап қоямыз. Өте керемет болып шығады. Мен бұрын күрішті қайнатып жасайтынмын. Ол кезде күрішіміз бұлжап, жұмсақ болып кететін. Алына қуырып жасайтын болсаңыздар, өте керемет болып, тура плов сияқты шашыраңқы болып күрішіңіз өте әдемі болып шығады екен. Осы әдіспен де жасап көріңіздер. Күрішімізді көп қуырудың қажеті жоқ. 2-3 минут осылай араластырып қуырсаңыздар болды. Үстіне міне суымызды құйып жатырмын. Су мен күріштің мөлшері бірдей болу керек. Екеуін бірдей қылып құйып, қайнап кішкене су тартылғанша, міне суымыз да тартылып қалды. Енді барлығын бір жерге жинап, дымдап қоямын. Күрішіміз піскенге дейін дымдап аламыз. Сол кезде өте керемет болып шығады екен гарниріміз. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Ортасын тесіп 15-20 минутқа қойып қоямын. Шашырап өте керемет болып шығады екен.
Осымен долмамыз дайын болды. Достар, менің видеомды соңына дейін қараған болсаңыздар, сіздерге алғысым шексіз. Дәмі деген өте керемет болып шықты. Сіздер де тура осы әдіспен жасап көріңіздер. Келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар.